Назарларыңызда бірінші қарағанда телеарнасының жаңалықтар қызметі студияда Қайрат Айдашев армысыздар. Бүгінгі күннің басты жаңалықтармен таныс болыңыздар. Қарағанды қысты қалай қарсы алады? Бүгін облыс әкімі қар тазалаушы техникалармен танысты. Қаламызда мүгедек балаларға арналған 10-шы облыстық спорт және шығармашылық фестивалі бастау алды. Қарағандыда грек-рим күресінен қалалық турнир болып өтті. Кеше жаңалықтарымызда қаламыздағы Яблочная, Давыдов көшелері батпақтың астында қалғаны жайлы репортаж көрсеткен болатынбыз. Аталған көшеге Қарағанды су мекемесінің қайырымдылық ретінде төсеген тастары да көрсетілді. Әйтсе де жұрт бұған ырза емес, себебі тас төселгенімен мәселе әлі шешімін таппаған. Ал бүгін сол көшенің тұрғындары редакциямызға тағы хабарласты. Олардың айтуынша, Қарағанды су мекемесінің басшылары жұртшылықтың кешегі іс-әрекетіне ерегісіп, жайылған тастарды қайта алып кетеміз депті. Оқиға орнынан Айман Сағатайдың репортажы. Нам сказал директор или я не знаю кто он, Ролич Сергей. Мы его встретили в коридоре в Қарағанды су. Мы начали ругать, ну не ругаться, а возмущаться за то, что за эти ленивые канавы. Он нам сказал спасибо вообще сказать за воду, что нам переделали, и что вообще нам приедут и снимут эти камни. Но он нам при вас сказал. Бұл көшенің шу әлі де басылмаған. Бүгін мұнда Қарағанды су мекемесінің мамандары келді. Тек олардың қолдарында жұмыс құралдары емес, кәдімгі фотоаппарат. Айтқандары жағдайды мән-жайын анықтап, сондықтан көшеге төселген тас сол бойы қала бермек. Бұл жер құбырлар ескі болғандықтан су жан-жаққа ағып, далаға құрбосқа кетті. Сол мәселені жөнге келтіру мақсатында дәл осы Яблочная көшесін жөнге келтірдік. Бірақ аталған көше біздің құзырымызға жатпайды. Халықтың түсірген шағымында су арықтарының бітелгендігі көрсетілген. Біз бұл мәселені жақын арада қалпына келтіреміз. Алайда бұл жөнде жұмыстардың нақты қашан басталып, қашан аяқталатыны туралы нақты мәлімет берілген жоқ. Сондықтан тұрғындарға сабырлық танытып, берген уәденің шешімін тосуға тура келеді. Айман Сағатайдың жаққан Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда 30-ға жуық жетімдер үйінің тәрбиеленушілері қаланың қақ ортасындағы қонақ үйінің маңайын жинаған. Күн райының қолайсыздығына қарамаған олар жаңбырлы күнде қолдарына күрек алып, бір адамдай ірі орталықтың жан-жағын тазартқан. Шамамен 15-16 жастағы балалардың қонақ үйін маңайын жинап жатқанын көрген бейтаныс қала тұрғыны бірден прокуратураға хабарласқан. Оқиға орнына жеткен құзырлы орган өкілдері балаларды сұрақ астына алыпты. Асакаров ауданындағы жетімдер үйінің тәрбиеленушілері осылайша Чайка қонақ үй кешенінің өкілдеріне өз ризашылығымызды білдіруге тырыстық деп түсіндірді. Қалай болғанда да жетімдер үйінің директоры мен тәрбиеленушілері Қарағандыға дейін 36 адам 25 орындық автобуспен келгенімен кәмелеттік жасқа толмаған балалардың жұмысқа тартылғаны үшін жауапкершілікке тартылды. Аудандық прокуратура қызметкерлері балалармен әңгімелесу жұмыстарын жүргізді. Түсініктеме барысында олар саяхат жүргізген қонақ үйдің қызметкерлеріне осылайша өз ризашылықтарын білдіргенін айтты. Алайда бұл фактіні жоққа шығаруға болмайды. Асакаров ауданындағы балалар үйінің директоры тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Қыстың сәні қар демекші, айналаның барлығын аппақ қарға орап тастайтын ақұлпадан да зиян бар. Аяқ алып жүргізбейтін қалың қардың көлік жолдарына бөгет болар анық. Тіпті ұшығып кетсе қалааралық қатынастарды да уақытша тоқтатуға тура келмек. Осындай келеңсіздіктердің алдын алуға қолда бар техника қаншалықты қауқарлы деген сұраққа жауап та табылды. Қазғаттар тізілген қысқы техникаларды көзбен көрген дайындығын тексерген облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков жұмыскерлермен де тілдесті. Қала тазалығына сақадай сай тұрған 180 қысқы техника аймақ басшысының назарынан өтті. Оның ішіндегі 30-ы ағымдағы жыл жаңадан алынған. Қысқы маусымға дайындық барысында ең маңызды рөл атқаратын осы техникалар екені сөзсіз. Оның басым бөлігі қар тазалау жұмыстарын жүргізсе, басқа да қызмет атқаратындары еш ақаусыз жұмыс істеуге дайын. Бізде коммуналдық техникаларды тексеру өткізілді. Өзіміздің қондырғылардан басқа тиісті жұмыстарға қар шығаруға арналған басқа да техника самосвалдар тартылды. Қыс кезінде қаланың қауіпсіз қозғалысын қамтамасыз ету үшін жұмыскерлер жолдарды және олардың жиектерін қардан тазалап, сыпырып жинайды. Күн сайын тиісті жұмыстарға адамдар бөлінген. Жалпы бір ауыздан қысқа толыққанды дайынбыз. Қазіргі таңда қысқы маусымға сақтық шараларын қамтамасыз етуде көптеген істер атқарылып жатқан көрінеді. Назардан өткен техникалардан басқа тағы да құрамда 400-ден аса техника бар. Мәселен, Амкадор маркасы қарды жинап тиейтін әмбебап көлік. Ат айтып тұрғандай, қаладағы қарды егістіктегі комбайндар секілді жинап, КамАЗ автокөліктеріне тиейді екен. Сонымен қатар техникалардың барлығы дерлік әмбебап, ал бұл дегеніміз бір көлік бірнеше қызмет атқарады деген сөз.
Мысалы, чистик автокөлігінің өзі қар күріп, жолды сыпырып, және тағы да басқа қызметтер атқарады. Техникалардың дайындығына көңіл толған аймақ басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков те қардан ғанат көрмейміз дегенге сендірді. Мына маған бүгін мына жауап берген соған сүйенетін болып отсақ, техника бәрі дайын болып тұр бүгінгі таңда. Сол сондықтан алдымызда келе жатқанына қысқа маусым жақсы өтеміз деп біз соған сенімдіміз. Сақтансаң сақтаймын демекші, қыс мезгіліндегі қиыншылықтардың алдын алу мақсатында өткізіліп отырған шараға қала тазалығын сақтауға атсалысып жүрген 200-ден астам жұмыскер жиналды. Көлік кептелістері мен басқа да оқыс оқиғалар орын алмас үшін жолдарды қардан тазартуда күн мен түннің олар үшін еш айырмашылығы жоқ. Биылғы жылғы қыста еш қиындық туғызбас үшін еңбектенуге дайынбыз, дейді жұмыскерлер қатары. Біздің құрамымызда 100-ден аса техника бар, бәрі дайын, қысқа дайынбыз. Биыл көшелер таза болады деп ойлаймын. Сонымен қыраулап келіп қармен көмкеретін қыс мезгіліндегі тазалыққа мамандар бір ауыздан тойтарыс береміз дегеннен басқаны айтпады. Алайда қаламызды қар басып қала ма, әлде техниканың арқасында қарсыз қара жер басып жүреміз бе, ол енді уақыттың еншісінде. Мақсат Бисенаев, Олжас Кабасов, Бақтияр Оспанов. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арнамен бірге болыңыздар. Спонсор показа Galaxy Group, производитель продукции торговых марок Алюгал, Галвин, Херкюль. Торговая марка «Галвин» представляет эконом-серия «Профиль Галтек» 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки «Галвин» и «Галтек» не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль «Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков Эстонияның Қазақстан мен Қырғызстан республикасындағы төтенше және өкілетті елшісімен кездесті. Кездесу барысында аймақ басшысы екі ел арасындағы жан-жақты қарым-қатынасты нығайту қажеттігін атап өтті. Өзара ынтымақтастық мәселелерін талқыға салған жиын барысында елші облыс аумағында эстониялық бизнесмендердің қызметін кеңейтуді ұсынды. Эстония елшісі Ринхольд Ян Қазақстанның барлық салада таңқаларлық табыстарға қол жеткізіп келе жатқанын ол ең алдымен ел президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың көреген саясаты мен Қазақстан халқының еңбексүйгіштігінің жемісі екенін атап өтті. Эстония елшісі Ринхольд Ян Қазақстанның барлық салада таңқаларлық табыстарға қол жеткізіп келе жатқанын ол ең алдымен ел президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың көреген саясаты мен Қазақстан халқының еңбексүйгіштігінің жемісі екенін атап өтті. Сондай-ақ ол Қазақстанның дамуын жоғары бағалап, эстондықтардың біздің елімізге деген қызығушылығының жыл санап артып отырғанын жеткізді. Осы ретте елбасының Қазақстан 2050 стратегиясының да зор мүмкіндіктер ашатынына сенім білдірді. Эстониялықтар әлемдік деңгейде Қазақстанның қандай жетістіктерді бағындырып жүргенінен хабардар. Оның ішінде Қарағанды облысының алатын орны ерекше. Бізде көптеген ұсыныстар бар. Бұл жерге эстониялық компаниялар экономиканың әртүрлі саласында жұмыс істеуге құлшыныс білдіруде. Бұл жерден өз өкілдігі мен филиалдарын ашқысы келетін өзге де бизнесмендер бар. Қазақстан мен Эстония арасындағы сауда айналымы көрсеткіші көңіл көншітерлікте емес. Бұған соңғы 4 жылдағы жаһандық қаржы экономикалық дағдарыста өз әсерін тигізген болатын. Сондықтан да екі мемлекет осындай олқылықтардың орнын толтырып, әлеуеттерді кеңінен пайдалануға ұмтылмақшы. Болашақта жұмыла жұмыс жасауды ниет еткен тараптар қос мемлекеттің стратегиялық әріптес және өзара түсіністік деңгейінде жолға қойылған жоғары ынтымақтастық жағдайында сөз етті. Өңір басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков екі жақты әлеуметтік экономикалық және мәдени өзара қарым-қатынастар дамыту аймағымыз үшін де маңызды екенін атап өтті. Здесь тоже мы
Облысымыздың индустриалды қарыштап дамып келе жатқан өңір екендігі анық. Біз үшін сіздермен әріптестік орнатудың маңыздылығы зор. Біздің тараптан тек қолдау болады. Эстония жерінде өзімде болғам. Тыныс-тіршілігін жақсы білемін. Бірлесе жұмыс жасасақ, екі елдің де қарым-қатынасын арттыруға серпін қосатынымызға сенім білдіремін. Тараптар екі жақты қарым-қатынастың өзекті сұрақтарын талқылай келіп, алдағы уақытта да барлық салада ауқымды мәселелер бойынша ықпалдастықты одан әрі нығайтуға ынталы екендіктерін жеткізді. Кездесу соңында екі жақта сый-құрмет көрсетіліп, естеліктер тарту етілді. Мақсат Бесенаев, Олжас Кабасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында 50 ұйым жекешелендірілетін болды. Олардың ішінде біршама спорт нысандары да бар. Ведомствоаралық комиссияның шешімімен мемлекеттік және мемлекеттік сыңайлы секторлар, Қарағанды облыстық тіл үйрету орталығы, Сарыарқа хоккей клубы, Қарағанды волейбол клубы, Тұлпар шағын футбол клубы, Шахтер футбол клубы және Қарағанды облысының мемлекеттік және мемлекеттік сыңайлы секторларының аймақтық орталығына жіберілді. Олардың нарықтағы құны 1 миллионнан 200 миллион асады. Барлық ұйымдарды электрондық коммерциялық тендер әдісімен сату жоспарланып отыр. 14 қазан күні сату бойынша тендер өткізу туралы хабарлама жарияланды. Осылайша келесі жылдан бастап мемлекет қазынасы таға миллиардтығын қаржыға үнемделетін болады. Шахтер у нас полная потребность это 2 миллиарда 610 миллионов в год, конечно, да. Хоккейный клуб Сарыарқа у нас 2 миллиарда 955 миллионов. Мини-футбольный клуб Тулпар у нас 200 миллионов. Волейбольный клуб Караганда 292 миллиона. Отау жерсеріктік желісін халық арасында тарату мақсатында Нұраудан орталығында әкімдермен және сала мамандарымен арнайы жиын өткізілді. Облыстық Қазтелерадио акционерлік қоғамының қызметкерлері арнаның қызмет көрсету аясын халыққа түсіндіріп берді. Аудан басшысы жергілікті әкімдерге елді мекендердегі тұрғындар арасында ұлттық жерсеріктік жүйесіне қосылуды көбейтуді тапсырды. Облыстық Қазтелерадио қызметкерлерінің айтуынша, Қарқаралы шет жаңарқа аудандарында отау желілік арнасын пайдаланушылар көп болса, Абай Асакаровка аудандары аз қолданады. Соңғы екі ауданда орыс халқының өкілдері көбірек тұратындықтан, олар ресейлік арналар тамашалайды екен. Сондай-ақ елді мекендерде сандық телеарнада 15 арна тегін көрсетілсе, облыс орталықтарында эфирлік нұсқасы 30-ға дейін жетеді. Осы елді мекендерді болу үшін, елімізде не болып жатыр? Президентіміз не істеді? Мәселен, осы отау туыны бірінші бастап осы программаға кіргізген, бізді қолдаған өзі бірінші президент. Ауылдан баста дегенде. Нұра ауданында 7044 отбасының 1694-ті отау жерсеріктік жүйесін орнатқан. Бұл көрсеткіш әлде болса тұрғындардың өзге желілік құрылымдарды пайдаланып отырғанын дәлелдейді. Қазақстандықтар Ресейдің әртүрлі пиғылдағы арналарын емес, отандық телеөнімдерді көру қажет. Жерсерікті құрылғыны арнай мамандар орнатып берсе, бір жылға кепілдік беріледі. Если приемник работает, но перестает показывать, сигнал не ловит, теряется компьютерное обеспечение, вот мы даем гарантию, или замена, или ремонт. Республика Казахстан. Қазақстан Республикасының төңірегінде жерсеріктік телехабарларды 715 мың отбасы көріп отыр. Адам санына шаққанда шамамен 3 миллиондай адам. Кейбір жандар ғаламтор қажет болғандықтан ITV-ге қосылғысы келгенімен кей жерде мегалайнды қосуға мүмкіндік жоқ. Ал отау желілік құрылғысында 44 базалық және 79 стандарт 102 елітті арналар көрсетіледі. Базалық арна тегін болса, қосымша стандарт және елит желілерін қосу құны 1000-2000 теңгенің көлемінде. Жалпы құрылғыны орнату 28 мың теңге тұрады. Ал жергілікті әкімдер жағдай төмен отбасыларға жеңілдік болса және тәрбиелік мән жоғары дүниелер көрсетілсе дейді. Мүгедек жандар мысалы, мен өзім үйді-үйді аралап жүргенде сол кісілер айтады, бізге ақысыз орнатыла ма екен, қандай да бір жеңілдіктер бола ма екен деген сұрақтар қойылады. Мысалы, көбінесе жастарымыз тәрбие жағынан әрине кішкентай балапандарымызға жақсы-жақсы каналдар көрсетіп жатыр. Жаңағы балапан телеарнасы болсын, мультфильм өзіміздің. Алаш арыстар өз кезегінде баспасөз арқылы халықты жақсылыққа үйретіп, жамандықтан жирендіріп, ұлтты тәрбиелеуге ұмтылған. Ақпараты дамыған елдер әлемнің тізгінін ұстауды. Сондықтан сапалы ұлттық телеөнімдерді ел ішінде таратуда уақыт талабы болып қалуда. Жаңабек Нарыф, Шалқар Алтынбеков, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Мүгедек балаларға арналған 10-шы облыстық спорт және шығармашылық фестивалі облыс деңгейінде ұйымдастырылды. Шараның негізгі мақсаты да мүмкіндігі шектеулі жандардың бойындағы тұнып жатқан талантын ұштау және қоғамдық өмірге белсене араласуына ықпал жасау. Фестивальда «Лучик надежды» қайырымдылық қор бірлестігі өткізді. Аталмыш шара қазанның 22-сінен 24-іне дейін жалғасады. Онда әлеуметтік қорғалған мектептер, балалар үйінің тәрбиеленушілері және әртүрлі жағдайдағы мүмкіндігі шектеулі жандар атсалыспақ.
Сайыскерлер ән, би мен ұлттық спорттық ойындар бойынша сайысады. Айгүл Балмағанбетова VR би түрінен сайысқа түскен. Екі аяғда жоқ биші қыздың өнері көпшілікті тәнті етсе, бұл өнерден өзде ерекше ләззат алады екен. Мен бұл өнер түрімен айналысқалы 6 жыл болды. Танго вальс билеймін. Бұл жаңадан шыққан би веер. Үйренгеніме бір ай болды. Мен өзім билеген кезде басқаның бәрін ұмытып ерекше күйге бөлінем. Кейде топпен, кейде жалғыз билеймін. Астанадағы сайысқа да қатыстым. Өзім Саранда тұрамын. Алғашқы байқауға 130 жасөспірім қатысса, бүгінде олардың саны 1000-ға жақындаған. Бұл байқау арқылы ғарып жандарды әлеуметтік жағдайға бейімдеуге мүмкіндік ашылады. Олардың арпалысқан өмір майданында қайсарлығын, жүрегінің ізгілігін арттырып, құлшынысын оятады дейді ұйымдастырушылар. Вот уже 10 лет. Міне, мүгедек балалардың спорт және шығармашылық 10-шы фестиваль өтіп жатыр. Балалардың шығармашылық қабілеттерін дамытуға жет. Үйден шықпай отырып қалған мүгедектерге айтатыным, алға ұмтылыңыздар, өздеріңізді көрсетіңіздер, спорт пен шығармашылық пен айналысыңыздар, сонда мықты да рухани бай боласыздар, өмірде жеңіске жетіңіздер. Байқауға 5 жастан 29 жасқа дейінгі 700-ден астам үміткер қатысуда. Дене мүшесінің кемістігі болғанымен көңілі асқар жандардың өмірдің бұралаң жолында өз жолдарын табуға сәлде болса септігін тигізсе, оның өз үлкен жетістік. Осындай түрлі сайыстардан соң бұл жастар да ертең қоғамның үлгілі азаматына айналып, еліміздің өркендеуіне үлес қосатын жандардың бірі болмақ. Жаңабек Наров, Бақтияр Осман, бірінші шығарған телеарнасы. Қарағандыда мұрагер халық шығармашылығы суреттері мен бұйымдары атты көрме өткізілді. Онда еліміздің барлық өңірінен ең үздік шеберлердің туындылары қойылды. Қазақстан халқының тарихи және мәдени мұрасын сақтау мақсатында ұйымдастырылған көрме алғаш рет қайырымдылық аясында өтуде. Көрмеге еліміздің барлық өңірінен жиналған шеберлердің ең үздік қолөнер бұйымдары қойылды. Олардың қыштан, теріден, киізден, ағаштан жасалынған заттары мен киімдер, зергерлік бұйымдар және тағы да басқа көптеген жүректен шыққан туындыларды таңдалып алынған. Талғампаз жұртшылық назарына бұл көрмені Қазақстан халық ассамблеясы қоғамдық қоры ұйымдастырып отыр. Ол біздің қолөнер қолөнерін жастарға танытып біздің Қазақстанымыздың ұлттық өнерін, суретшілерінің мүсіндерін халыққа көрсетіп, танымал қылдырып, өз осыны Қазақстанымыздың ерекше мәдениетін халыққа танымал қылдыру. Көрме ашылады дегенді естісімен Бөскей Қыздарбеков те балшықтан жасалған мүсіндерін құшақтап келіпті. Тарихы сан ғасырға созылған қолөнерге қария өте ерте араластым дейді. Оң қолынан өнер тамған шебер 50 жылдан бері балшық сазды тастамай келетін жеткізді. Әр жасаған дүниесіне ерекше ат қойып, көбіне жақындарына естелікке беретін көрінеді. Бұл балшық өзіміз мына Пыршақтың жердің астында жүрген балшық қой. Соны алып, үйлеп, соның бәрін обработка етіп, дайындап, сосын бітетіп, кептіріп, осын пешке саламыз. Биылғы мұрагер көрмесі қайырымдылық сипатында ұйымдастырылып отыр. Сатылған шақыру билеттері мен акционнан түскен қаржыны өңірдегі науқас балаларды емдеуге бақытталады дейді мамандар. Гүлнәзия Мейірханқызы, Шалқар Алтынбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Мектеп қабырғасынан жоғарғы оқу орнына түскен Қарағанды мемлекеттік университетінің студенттері алғашқы курсқа қабылданғандарын атап өтті. Философия және психология факультетінің 100-ден астам студенттерін бірінші курсқа қабылдау кешінде жоғары топ студенттері мерекелік кеш ұйымдастырды. Шара барысында әннен шашу шашылып, биші қыздар кештің қызығын одан әрі аша түсті. Студенттік өмірдің алғашқы сатысына қадам басқан философия және психология студенттері үшін бұл күн ұмытылмас кеш болды. Әдемі күмбезделген сахна төрі құлақ құрышын қандыратын күмбірлеген күйлермен мың бір алған қыздар биі. Бірінші курсқа қабылданған студенттерге аға буын сый ретінде ерекше кеш ұйымдастырды. Осындай құрметке ие болған жас студенттердің бірі Қуат Мейрамгүл өздеріне жасалып жатқан ілтипатқа ризашылығын білдірді. Бізде бүгінгі бірінші курспын, бізге концерт болып жатыр, біз үлкен рахмет айтамыз, біздің жоғарғы оқу орында оқып жатқан, біздің үлкен курстың балалары бізге үлкен құрмет көрсетіп жатыр, біз оларға үлкен рахмет айтамыз. Мерекелік кеш сахна қойылымдарымен ерекшеленіп, көрермендер тарапының көңілінен шыға білді. Бірде аш, бірде тоқ жүретін студенттік өмірдің басты қызығы осы кештен бастау алып отыр. Философия және психология кафедрасының оқушылары өздерінің білімді тұстарынан бөлік біліктіліктерін де көрсете білді. Оларды тәрбиелеуде ерекше рөл атқаратын ұстаздары да студенттердің болашақтарына дұрыс бағдар болу үшін еңбек етуде. Бүгінгі студенттерге барлықтарымыз осы
4 жыл алған еңбектеріңіз бағаланып, оқу білімімен қатар жақсы өмірден жол табыңыздар, жақсы азамат болыңыздар, Қазақстанымыздың мәңгілік елі болатындай жақсы азаматтар болыңыздар деген келеді. Кафедра қызметкерлерінің айтуынша, студенттердің басым бөлігі өз мамандықтарына жақын. Енді олардың өмір жолында шалыс кетпеу үшін ұстаздар қауымы бар білгендерін үйретпек. Мақсат Бесенаев, Олжас Кабас, Бақтияр Оспанов, бірінші қараған телеарнасы. Грек-рим күресінен 2001-2004 жылы дүниеге келген жасөспірімдер арасынан қалалық турнирге 60-ға жуық палуан қатысып, жүлделерді сарапқа салды. Бұл турнир бірінші рет өткізіліп, жас палуандардың шеберлігін тексеруге арналған. Жеңіске жеткендер республикалық жарыстар мен спорт мектептеріне оқуға жолдамалы. Бұл жарысқа қатысқан 60 өреннің жарыстан көбі күрес әлпесін жанашып, алғашқы жарыстарында бақтарын сынап жатыр. Солардың бірі Нариман Сайлау. Оның күреспен айналысқанына 4 жылдай болған. Облыстық қалалық турнирлардың жеңімпазы. Бүгінгі жарыста да 27 салмақ дәрежесінде өнерін көрсетіп, қарсыластарының барлығын айқын басымдылықпен жеңді. Мен весім 27 килограмм. Мен екі сватқа күрестім. Ол бір Сергей деген бала және мен қош. Бірінші ол жеңіл болды, ал екіншісі кішкене қиында болды. Қалай жеңіл? Біріншісін оны жай екі қачырға мен жеңіл, ал екіншісін тұшыға. Бірінші рет тұсауын кескен жарысқа облысымыздың түкпір-түкпірінен жиналған жас балуандар қатысты. Олар 10 салмақ дәрежесінде кім мықтыны анықтап, жалпы командалық есептің көшін Дәулет күрес мектебінің өкілдері бастады. Екінші орынды сарандық балуандар қанжығасына байлады. Жас палуандар жігерлендіріп, мінезді қылып, ер жігіт ретінде тәрбиелеу үшін осындай жарыстар ұйымдастырылады. Біз олардың біліктілігін арттырамыз, шеберлігін шыңдаймыз. Енді қарағандылық спортшыларды Теміртау мен Жезқазғанды өтетін республикалық турнир мен Саранда жалауын көтеретін облыс біріншілігі күтіп тұр. Талғат Қалиұлы, Олжас Ғаббас, Бақтияр Оспан, бірінші қараған телеарнасы. Бүгінгі айтар өзекті мәселелер осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше қайын.